Қайырлы таң, құрметті көрермен, жұма мүбәрәк болсын. Барлықтарыңызды қасиетті Рамазан айының келуімен құттықтап, ниеттеріңіз қабыл болсын демекпіз. Жүздеріңіздегі нұр, жүректеріңіздегі иман арта берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, Қазақстан азаматтарының ынтымақ бірлігі берік болғай. Ал біз бағдарламамызды бастаймыз. Алдымен әсем ән болсын. Күн жылынып жазымыз ерте шыққандай, бірақ келесі аптаның ауа райы болжамы қандай екен, бірге білейік. Сәуір айының 8-ші жұлдызын арналған ауа райы болжамы. Тарбағатайда күндіз 17, түнде 0 градус. Бесқарағайда күндіз 13, түнде минус 2 градус. Бородулихада күндіз 12, түнде минус 2 градус. Көкпектіде күндіз 9, түнде 1 градус. Жармада күндіз 10, түнде 0 градус. Ыржарда күндіз 18, түнде 4 градус. Аягөзде күндіз 13, түнде 1 градус. Семейде күндіз 13, түнде минус 1 градус. Қазақ халқы әнді ерекше бағалаған. Әсіресе арнайы аспаптармен орындау шеберлігі ол қашанда елеулі. Олай болса, таңғы бағдарламамыздың студиясында қаламыздың белсенді студенті, әнші-гитарист Әділжан Қали қонақта. Қош келдіңіз, ораза қабыл болсын. Қош көрдік. Кеп жеткен Рамазан айы қабыл болсын. Ұстаған ниеттеріңіз, оразаларыңыз қабыл болсын. Әмин, рахмет. Ең алдымен енді көрермендерімізге тағы да түсінікті болу үшін өзіңіз жайлы айта кетсеңіз. Менің аты-жөнім Қалел Әділжан Қуанышбекұлы. Қазіргі таңда Шәкәрім университетінің 3-ші курс студентімін. Және де Шәкәрім университетінің белсенді жастарының құрамындамын. Және де Шәкәрім университетінің номер 1 жатақханасының төрағасымын. Рахмет. Енді әншілік өнерге қашан бет бұрдыңыз? Жалпы енді осы жолды қашан, қай уақытта бастадыңыз? Негізгі осы уақытқа дейін мүлдем ән айтпағам. Мүлдем әнге бір сөзбен айтсам жоламағам да. Бірінші курсқа келгенде жаңағы қызығушылық болды. Жатақханада тұрған кезде балалармен жаңағы гитарада ойнауда және түрлі аспаптарда ойнағаннан жаңағы олар өздеріне қарай тартты да. Сонда менде жаңағы оларға деген қызығушылық болды. Бірінші курстан бері жаңағы гитарада ойнаймын, ән айтамын. Сонда сіздің жаныңыздағы қоршаған ортаңыз сізді осындай бір әнге тартты, иә? Иә, қоршаған ортам бір сөзбен айтсам өзгертіресім деп отыр. Өзгертті. Иә. Рахмет. Енді талант та негізінде тектен ғой. Өзіңіздің жалпы жақындарыңыз өнерден алыс емес болар. Мүмкін бір өнерге жақын өзіңіздің өнерге жақын әкем. Әкеңіз. Әкем. Осы айтсаңыз. Әкем енді жалпы атаным екеуі де мұғалім кісілер. Бір сөзбен айтқанда әкем жаңағы өнерге қатты жоқ деп айтпасам болмайды. Әнмен айналысады. Өзі жаңағы технология пәнінің мұғалімі бірақ. Ол кісіде жаңағы дауыс бар. Ән айтумен айналысады. Рахмет. Демек, өзіңіздің ата-анаңыз да әнге жақын, енді сізге бірден дарымаса да, бірақ жүре келе қалыптасқан нағыз талант иесі деп айтқым келеді. Енді қазіргі уақытта енді басты сұрағым ол гитара аспабын қалай үйрендіңіз? Қиын болды ма негізінде? Гитара аспабы адамда алайғы ниет болса, барлық нәрсені қолданса болады. Оған шыдау керек, және ниеттену керек. Жоқ, өте қатты қиын болмады. Басында ғана және аккордтарды ұстауда, бойды соғып үйренерде ғана қиындық болды. Аса қатты қиындық болған жоқ. Және бір-екі айдың ішінде үйреніп алдым. Ана бір басқандай бір музыкаларды орындау кезінде жаңағы оны қойып көру деген сияқты оны жалпы үйренген шығарсыз? Иә, оны үйрендім. Және видеороликтер қарадым, YouTube-тан қарап және өзім ұнатқан өлеңдерді үйрендім. Одан және келе-келе
слух дейді ғой адамдар. Әрине. Слухпен қарап келтіріп алатын болдық. Сонда жағдайын дедік. Тамаша. Енді ал негізгі өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Менің оқып жатқан мамандығым стандарттау және сертификаттау мамандығы. Болашақ сіз десем де болады. Сол мамандықты оқимын. Қазіргі таңда 3-ші курс студентімін. Рахмет. Енді әнші деп қарастыру ол арқашында терең ұғым ғой. Гитарадан бөлек жалпы қандай аспаптарда басқа ойнай аласыз? Гитарадан басқа домбырада. Домбырада. Қатты былай жәнегі немедегі гитара сияқты аккорд біле бермеймін, бірақ слухпен жәнегі күйлерді ойнай аламын. Тамаша. Яғни бір емес, бірнеше аспап түрлері болса да, солардың барлығының ішінде, сол өзіміздің қазақтың киелі домбырасы сіздің ойыңызда, сіздің қолыңызда шертілген керемет. Енді осы гитарасыз, ешқандай аспапсыз негізінде өзіңіз ән айтып көрдіңіз бе? Жоқ. Қазір. Айтып көрген жоқсыз. Осыдан бір-екі күн бұрын және ауырып қалған болатынмын. Тамағым ауырып біраз келмей тұр. Бірақ енді барынша. Бірақ негізі былай айта аласыз, е? Әлде жоқ, тек гитарамен ғана ма? Ал былай сахнаға шығып айтқам. Бірақ олай айтпағал өте көп болды. Көп уақыт. Иә, сахнаға қатты шыға бермеймін. Ата олай және өзіміздің арамызда болсын. Өз араларыңызда. Араларымызда айтамыз. Яғни достарыңыздың арасында, отбасыларыңыздың арасында өзіңіз ән шырқап тұратыныңыз бар. Ата олай және елдің алдына шығып айта бермеймін. Жақсы. Енді бірақ болашақта бұлын ары қарай жалғастыратын болсаңыз, мүмкін ол да бір ерекшелік болып қалар, е? Сахнаға шығу. Енді алдағы уақытта өзіңіздің жоспарларыңыз қандай? Алдағы уақытта жоспарларым жәнегі өзімнің оқып жатқан мамандығымды тереңінен оқып, тәмамдап, магистратураға түсу жалпы мақсатым. Және де біздің белсенді студенттерді алға тарту және де студенттердің бос уақыттарын тиімді өткізу. Сол секілді және де өзіміздің және қоршаған ортада елге пайдамызды тигізу, студенттерге пайдамызды тигізу, яғни өмірде өз орнымды алу. Өз орныңызды табу. Тамаша. Енді хоббиіңіз бар ма? Бос уақытыңызда немен айналысасыз? Бос уақытымда көбінесе, көбінесе демей қойым, бос уақытымда гитарамен ойнаймын, гитарада ойнаймын, спортпен айналысам, волейбол ойнаймын. Волейбол ойнайсыз. Яғни спортқа да жақынсыз? Я спортқа да жақынмын. Волейболдан бөлек және бокспен айналысқанмын. Бокспен. Қанша уақыт болды айналысқаныңыз бокспен? Оны және денсаулыққа байланысты және бір-екі жыл, осыдан бір 3-4 жыл бұрын қойып кеткен болатынмын. 3-4 жыл бұрын қойып кеткен. Жалпы былай жәнегі мектеп кезінен бері бокспен айналыстым. Тамаша. Енді сол бокспен айналыса тұра сондай бір жарыстарға мүмкін қатысқан боларсыз, иә? Иә, жарыстарға қатыстым. Жәнегі белгілі бір денсаулығыммен байланысты қатты жарыстарға да шыға алмадым. Облысқа дейін ғана шығалдым. Тамаша. Оның өзі бір жетістік шыны керек. Енді білуімізше, негізінде сіз жатақхана төрағасы болыпсыз. Иә. Енді осы жайлы тарқатып айтып берсеңіз. Басында бірінші курстан бері мен жатақханада тұрамын. Бірінші курстан бері жәнегі активистік өмірге келдім. Жатақхананың жәнегі студент судсовет деген активистердің немесі бар, группасы бар, сонда болдым. Және де факультеттің құрамында да болдым. Екінші курста кіші декан орынбасары болдым. Содан бері жәнегі екінші курста онлайн кезеңдер болды. Ол кездері қатты және жұмыс атқара алмадық, онлайн кезде болсын. Және үшінші курсқа келген кезде жатақхана орналастым. Сонда жатақханаға орналасқан кезде жәнегі ол балалардың және тәрбиесіне жәнегі бір сөзін айтқанда жатақханада бос жатпай жәнегі өздерінің студенттік өмірін қызықты өткізу үшін соған атсалыстыңыз. Соған атсалыстым әлі күнге дейін. Әлі күнге дейін барша студенттердің жағдайын қамтамасыз ету, мысалы енді жатақханадағы өмір мен отбасы мен тұру өмірі мүлдем бөлек қой. Сондықтан жатақханада кішкене қарайласу, көмектесу деген ол басты принцип болып саналатын сияқты менің ойымша. Өйткені және бірінші курста және олар
ата-анасын қасынан келеді. Мына жаққа енді ғана келген балаларға және кішкене болсын, өзіміздің пайдамызды беру, өзіміздің көмегім, ағалық тәрбиемізді беру. Енді сол кездері қандай шаралар өткізіп тұрдыңыздар? Енді мереке көп болды дегенде. Мереке көп болды, өте көп болды. Және спорттық кешендер, және спорттық кешендермен айналыстық. Және де студенттерін посещение етіп, студенттер кешін жасадық. Студенттер қабылдау кешін, иә? Студенттер қабылдау кешін жасадық. Және жатақхананың ішінде квест ойнаттық. Және жатақхана арасында спорттық жарыстар, және футболдан, волейболдан, бүкіл спорттан жарыстар ұйымдастырдық. Және де өзіміздің бос уақытымызда, және сенбі, жексенбі күндері өзіміз және жатақхана балалары болып бос алаңға барып, сонда барып және өзіміз ойын ойнап, спортпен шұғылданамыз. Керемет. Яғни барша студенттерді біраз көңілдерін алу үшін, жан жақта әртүрлі шаралар өткізіп тұрдыңыздар. Иә. Ең бастысы ол жатақханадағы студенттерге өз пайдасын берді, иә. Иә. Тамаша. Енді қазіргі уақытта өзіңіз немен айналысасыз? Оқудан, гитарадан бөлек? Қазіргі уақытта қатты олай еш нәрсемен айналыспаймын. Қазір тек сабақ бойынша мен және алдағы уақытта жоба қорғау келе жатыр. Сол бойынша қолым босамай жүр. Жақсы, енді қазір жоба туралы кішкене сұхбатымыз өрбітейік, сол кезде тағы да сұрастырып алармыз. Енді қаламыздың белсенді студенті болғандықтан қандай жиындарға қатысып тұрасыз? Енді өздеріңіздің университеттеріңізде айта кетсеңіз. Бізде университетте студенттік парламент деген ұйым бар. Сол парламенттің жәнеге апта сайын болатын жиналысына қатысып отырамыз. Бұл яғни әр факультеттің жәнеге Шәкәрім университетінің, яғни қаймақ студенттер дейді ғой, бетке ұстар студенттердің арасында жиналыс болып отырады. Сол жиналыстарда қатысып отырамын. Тамаша. Енді жаңа жатақхана деп жатырмыз. Жатақханада енді қызықты оқиғалар болған шығар, иә? Енді сол жайында бір айтып берсеңіз. Бірінші курстағы кез болсын, қандай кезде болса, есте қалған. Есте қалған өте қызықтар көп. Әсіресе біз бірінші курсқа келген кезде біз және студенттерді қабылдау кеші болады ғой. Сол кезде және үшінші бізде аға буындар олар және студенттерді қабылдап алады. Яғни жатақхананың балмұздағы боласың, бір сөзбен айтқанда. Иә, әрине. Жатақхананың тамағын ішесін, өздері қолдан жасаған. Енді оның құрамында не бар екенін айтпай қояйын. Жалпы бүкіл және тағамдарды араластырады. Және сол тамақты жейсің. Және жатақхананың... Бұл бір дәстүр болып саналады. Дәстүр болып саналады бұл. Жыл сайын және бірінші курс студенттерін қарсы алады. И жатақхананың және сусын. Сусын. Тамағымен сусын ішесін. И және партадан болады. Сол партаның асып өткен кезде және маңдайыңа печать соғып береді балмұздақ деген. Сол бір қатты бір еске алар, есте қалған естеліктердің бірі. Тағы да айта кететін қызықтар өте көп. Және өйткені онда студенттермен және күнделікті араласасың, олармен қызықты уақыт өткізесің. Бір сөзбен айтқанда, олармен күнде байланыста болу арқылы қызықты оқиғаларыңыз күннен күн көрбейді. Күннен күн көрбейді. Жақсы. Ең қызықтысы сол жаңағы әртүрлі тамақтарды араластырып, оны сендерге ұсыну, ол үшін керек өте қызықты сияқты. Енді жатақханадан бөлек қазіргі уақытта енді айтып жатырмыз ғой, ән, гитара деп, бұл да бір өнер жолының бір бастамасы. Болашақта бұны ары қарай дамытып жалғастыру ойыңызда бар ма? Иә, әрине. Бұл нәрсені қолға алуға болады. Себебі және мен білмейтін нәрселер әлі өте көп. Және дауыс жағынан да, және гитарада ойнау жағынан да әлі де үйренуім көп, дайындық өте көп керек. Тағы да үйрену керек. Және де қолға аламын деген ойдамын. Керемет. Менің ойымша мұндай керемет өнерді ары қарай жалғастыру ол әрқашанда әрбір адамның бойында болу керек.
Енді қазіргі жастар көптеген курстарға барып, білімдерін кеңейтіп жатыр, иә? Сіздің осы бір ойыңызда болашақта осындай бір курстарға бару ойыңызда бар ма? Оқу курстары деген сияқты. Жалпы ол барған дұрыс деп ойлаймын. Себебі жәнеге сен өз біліммен жәнеге айналадағы адамдардың білімімен ғана жүресің де, ал жәнеге ол ортаға барсаң, олар саған жәнеге sen okumağın, yani sen bilmeyen onlar bilimde beret. Sen bilmeyen akbaratı onlar beret. Mm-hmm. Al sen, onlar bilmeyen akbaratı sen bilesin. Yani bir sözüm etkanda bir-birinmen tajiribayım almasın. O baru, yani öte dürüst deyip sanayım. Barğın jön görem. Әрине. Мен де қолдайым. Енді қазіргі уақытта жалпы шоу-бизнес я дамып жатыр, өсіп жатыр дегендей, өзіңіз де сұхбат барысында айтып қалдыңыз, гитараға әлі дайындық керек, дауысқа дайындық керек деген сияқты. Бірақ сіздің ойыңызша осы қазақ шоу-бизнесі енді аяқ басқан, жаңадан кіргендер үшін қандай нәрселер қиындық туындырады? Қандай қиындық туындырады дейсіз бе? Және олардың және жаңа ортаға бейімделу, әр бір адам әртүрлі ғой. Мысалы, кейбір адам тез ортаға сіңісіп кетеді, ал кейбір адамдар жәнегі ортаға сыймаудың арқасында жәнегі ол ортадан шығып кетеді. Яғни, ортаның жәнегі тіл табыса алмауы ол жәнегі адамға да байланысты. Әрине. Басқа кедергілер жоқ деп ойлаймын. Адамның өзіне байланысты. Сол өнер жолын ары қарай алып кету ол әрқашанда адамның өзіне байланысты болып табылады. Енді қазіргі жас уақытта осы уақытқа дейін деп айтайын, қандай жетістіктерге жеттіңіз? Сол туралы айтып берсеңіз, жетістіктеріңіз жайлы. Жетістіктерім жайлы ма? Қандай жетістіктер айтсам болады? Енді спорт жағынан да жетістіктерім бар, және де үздік жәнегі студенттердің құрамында да бармын. Белсенділігі жағы да, спорт жағы да, өнер жағы да, барлық жағы ақырында тамып келе жатыр. Сондықтан бас сұрағымды осы еді, яғни басты жетістіктеріңіздің бірі осы деп айтуға болады шығар. Иә, осы деп айтуға болады, иә. Енді өнер жолы негізінде ауыр жол деп жатады ғой. Сондықтан негізінде сіздің осыған деген көзқарасыңыз қандай? Жаңа болашақта жалғастырамын деп қалдыңыз, қолға алу ойымда бар деп. Сондықтан осы сұрақты қойып жатырмын. Өнер жолы. Менің ойымша бір өте қатты қиын емес деп ойлаймын. Бірақ та жаңағы жанды дауыспен жаңағы әрбір би болсын, өлең айту болсын, қандай да бір өнер болсын, барлық жағынан қиындығы болады. Бірақ та жаңағы адам төзу керек, шыдау керек. Жаңағы адам жаңағы алға ұмтылу арқылы жәнеге шыңдала түседі. Сондықтан да өнерге келісімен жәнеге бірден тастап кетпей, бір қолға алған істі соңына дейін апару керек дұрыс деп ойлаймын. Керемет, тамаша. Енді осы ән өнерінен басқа қандай қызығушылығыңыз бар? Көбінесе қандай салаларға өзіңіз қызығушылық танытасыз? Мен көбінесе спорт түріне қызығым. Қызығасыз. Иә. Оның ішіндегі және айта кететін болсақ, өзім айналыспаған дзюдо спортына өте қатты қызығым. Және де айналысқым келеді сол спортпен де. Қолға алу бар, иә? Қолға алу. Және де алда қойған мақсаттарым бірі болып саналады. Тамаша. Енді қазіргі уақытта көп тыңдарманның бағыты әртүрлі жаққа ауысып жатады, иә? Яғни әннің сапасына байланысты. Сіздің ойыңызша қазіргі әндердің сапасы қандай? Қазіргі әндердің сапасы көбінесе қазір жастардың тыңдайтын әні андай көңілді әндер ғой, бір сөзбен айтқанда, яғни шетелге алып кетіп жатыр жастарымыз. Бірақ та жәнегі бізде Қазақстанда жоқ деп айтпаймын. Өте көп жақсы әндер, жақсы тыңдайтын әндер. Тек жәнегі әншілерге айтатын болсақ, олардың жәнегі жастары тыңдайтын өте сапалы, жәнегі мән мағынасы бар, адам жәнегі адамға жақсы ой беретін, жақсы тәрбие беретін өлеңдер шықса екен ниетпен айтамыз. Егер де сондай жәнегі
өлеңдер тыңдайтын болсақ, жастарымыз және басқа елдің және өздерінің патриотизмдерін көрсетеді дейсің. Басқа елдің және әншілеріне, әндеріне қызықпайды. Тамаша. Енді шабыт деп жатамыз ғой. Осы энергияны, күш-қуатты қайдан аласыз? Әсіресе осы гитара мен ән шырқаған кезде. Көбінесе гитара шырткен өзіме ұнайды. Кез келген уақытта, иә? Кез келген уақытта емес, енді анда-санда арасында болады андай. Көп шертіп кеткен соң, шерттің кеме тұрады да, гитарада ойнаған кеме тұрады. Яғни сағынып шерткен. Бір сөзімен айтқанда, сағынып осы гитарамен айтқан, ол сізге әлдеқайда? Иә, әлдеқайда жақсы. Жақсы. Енді өз мамандығыңыз бойынша жаңа айтып қалдыңыз, бір жобаға дайындалып жатырмын деп, иә? Енді осы жайлы бізге тарқатып айтып берсеңіз. Қандай жоба? Осы менің жаңағы мамандығым бойынша стандарттау және сертификаттау мамандығын оқыған едім ғой. Бұл жаңағы тамақ өнімдері бойынша жаңағы тексеріс, яғни сіз, яғни тамақтың өнімдерін сапалығын анықтау. Сол бойынша осы жақында, қателеспесем, 11 күні бұнда, яғни жобада адам жаңағы денсаулығына өте пайда беретін шұжық өнімін ойлап табу. Шұжық өнімі. Яғни оның құрамында жаңағы майдың құрамы жаңағы адамға өте пайдалы болу керек. Оның жаңағы құрамындағы заттардың барлығы адамның жаңағы диеталық болу керек. Адамға өте жаңағы қатты майлы болмау керек, иә? Болмау керек. Адамның денсаулығын көтере алатын, жаңағы ішкі денсаулығына жақсы әсер ететін шұжық өнімін ойлап табу керек. Ойлап табу керек. Қалай жүріп жатыр қазір жұмыс? Жақсы жүріп жатыр. Бір сөзімен айтқанда қиын ба? Енді қазір енді ондай бір шыны керек бір ауқымды жоба екен. Қанша дегенмен ол адам денсаулығына әсер ететін, біздің күнделікті жейтін азығымыз болғандықтан кішкене сізге қиынырақ тудыратын шығар. Көбінесе қандай жақтан бір қарастырып жатсыз? Көбінесе жаңағы өзімізге беретін кітаптар бар. Сол кітаптарды барынша оқып қарастырып жатырмыз. Бұл яғни қатты жаңағы жеңіл емес, қатты ауыр деп айтқанға да келмейді. Және адам ізденсе, ең бастысы ізденіс, ізденіс керек. Ниетіңіз бар, иә? Ниетіңіз бар, иә. Бұйырса, осы жобамен жеңіске жетіп, жақсы бір марафонмен қайтып келесіз деген ойдамыз. Енді олай тоқ Семей қаласында болады, иә? Иә, осы өзінің Шәкәрім университетінде. Тамаша. Енді осы тұрғыда өзіңізді үш сөзбен сипаттап өтсеңіз. Сонда қандай, енді қандай сөзбен айтсам? Адам бойындағы қасиеттермен бе? Әрине. Өзім айтатын болсам, сабырлы, ақ көңіл, қарапайым. Жақсы, мен де келсем. Енді студенттердің белсенділігін жалпы қалай арттыру керек деп ойлайсыз? Қазіргі таңда студенттердің жаңағы белсенділігін арттыру үшін жалпы университеттерде болсын, жалпы тыс іс-шаралар болсын, студенттерді қызықтыру қажет. Яғни студенттерді қызықтыратын қазіргі таңда түрлі іс-шаралар ұйымдастыру керек. Оларға айтатын болсақ, және спорттық іс-шаралар, және студенттің және көңіл күйін көтеретін іс-шаралар. Яғни және студентке жақсы қасиет беретін, жақсы көңіл күй беретін, студенттің және бір сөзімен айтқанда өмірін өзгертетін сондай іс-шаралар ұйымдастырса, студенттер және бос уақытын тиімді әрі және қызықты өткізеді деген ойдамын. Жақсы. Рахмет. Енді жаңа айтып сұхбат басында айтып қалдыңыз, кавер түсіргенді ұнатамын деген сияқты, иә? Гитарамен ән айтасыз. Енді қандай жанрда кавер түсіргенді ұнатасыз? Кавер түсіргенді көбінесе жаңағы көңілді көңілді әндерге түсіргім келеді. Әлі де түсіріп жатырсыз. Яғни бұны да қолға алып, қазір ақырындап әлеуметтік желі қазір дамып жатыр ғой. Сондықтан соған жүктеу арқылы бір сөзімен активті көтеріп жатырсыз. Тамаша. Белсенділік деп жатырмыз ғой.
Университет тарапынан осы белсенді студенттерге қандай жеңілдіктер қарастырылған? Қандай жеңілдіктер? Ол жеңілдік деп жәнегі қатты айта алмаймыз. Себебі жәнегі студенттің ол өзіне байланысты. Ол студенттің өзіне керек нәрсе ғой. Бір сөзбен айтқанда, яғни ертең алға қойған мақсаттарына жету үшін жәнегі анау мектепке дейін және қалыптасқан нәрсені әрі қарай студенттік өмірде жалғастырады. Яғни ол және студенттің барлығы өзіне керек нәрсе. Оның жеңілдік немесе жәнегі ертең мен активист боламын, осының өзіне жеңілдік керек деген ол ақылға қонымсыз. Яғни өз-өзін ары қарай дамыту ғой, бір сөзбен айтқанда. Тамаша. Енді өмірлік ұстанымыңыз қандай? Қазір алдағы уақытта негізінде. Менің өмірлік жалпы ұстанымым алға қойған мақсаттарына және тоқтамай жету, шаршамау, талмау. Жастық шағыңды және тек ойнап күлумен ғана емес, және оқумен, пайдалы істермен айналысу, және өмірге болсын, титке де болсын бір өзің үлесіңді қосу. Әрине. Енді құрметті Әлжан Мырза, енді сұхбатымыз ақырын аяқталуға жақын, бірақ сұхбат аяқтамастан бұрын қарсы болмасаңыз, сізге дайындаған сұрақтарым бар, қосымша сұрақ деп айтайын. Бұл біздің сұхбатымыздың дәстүрлі кезеңі. Жылдам әрі тез жауап беруіңіз қажет, я жоқ деп қана. Сол арқылы біз мүмкін біле жатармыз Әлжан Мырзаның тағы да басқа да бір тұстарын. Олай болса бастайық. Бастайық. Кекшілсіз бе? Жоқ. Саясатқа араласыңыз келе ме? Жоқ. 10 жылдан кейін Әділжан Халел осы өзінің бір тұлғалық сипатын сақтап қала ма? Иә. Кітап оқисыз ба? Иә. Өкінішіңіз бар ма? Жоқ. Ешкімді ренжіткен жоқсыз ба? Жоқ. Мақтаншақпын деп ойлайсыз ба? Жоқ. Өмірде біреуге немесе кімдерге болсын қарыздарсыз ба? Жоқ. Қорқынышыңыз бар ма? Қорқынышым бар. Өміріңізде жасаған ең үлкен қадамыңыз болды ма? Болды. Рахмет. Болды. Енді бұл сізге түсіндіре кетейін. Бұл біздің дәстүрлі кезеңім деп қалдым. Осы сұрақтарға жауап беру арқылы бұл өмірлік сұрақтар. Сондықтан сіздің я жоқ деп жауап беруіңіз арқылы бұл шынымен де бар ма, жоқ па, негізгі түпкі тамырын жай ғана бір осы я жоқ деген жауаппен ғана өзімізге қабылдаймыз. Енді бағдарлама соңында сізден бір қонақ кәде сұрасам, кез келген бір әнде орындап берсеңіз. Гитараңызбен әрине. Мен тегенде сенің қолыңа қолыңмен ұяласың, ұнайсың маған соның мен саған деген теңеуім менің таусылмас біз сырласшан ұрып өтейік бес күндік өмірде көңілің кең диапазонындай фортепианоның өнің көркем дауысындай көне қара домбыраның тәнің күнге теген бояуындай қоңыр гитараның жүз қырық аспап мың қырық күй табағын жүз қырық аспап мың қырық күй табағын. Тамаша. Рахмет. Сонда еркін әрі өзіңізді жақсы алып шықтыңыз деп айта аламын. Енді осы біздің телекөрермендерімізге бір жылы лебізіңіз болса, мархабат. Құрметті көрермендер, келіп жеткен Рамазан айы құтты болсын. Ұстаған оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Әрқашанда жүздеріңізден күлкі кетпей, аспандарыңыз әрқашанда ашық болып, өмірде күлімсіреп, әрқашанда көңіл күйіңіз жақсы болып жүрулеріңізге тілектеспін. Сіздерге шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Рахмет. Құрметті енді Әділжан Қали, сізге де алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге рахмет айтамыз. Сізге шығармашылық шабыт тілейміз. Өз мамандығыңыздың білікті маманы болыңыз. Аман болыңыз. Рахмет. Рахмет көп.
Кез келген тапсырманы орындай аласыз. Тығырыққа тіреген мәселені оңай шешіп, арам ниеттілерге өз бағасын бересіз. Бұл апта сіз үшін жақсы жаңалықтарға толы болмақ. Ойыңызда жүрген біраз жобаларыңыз жүзеге асатын болады. Торпақ, ұсақ түйекке бола алаңдамаңыз. Жаныңызда ақыл кеңес беретін жақындарыңыз болғаны дұрыс. Наурыз айының әр аптасы сіз үшін жағымды сәттермен есте қалмақ. Жұмыста біраз жетістіктерге жетесіз. Егіздер, керемет апта, табысқа жетуге болады. Бірақ ол үшін өзіңіз құлшыныс танытуыңыз керек. Кешке романтикалық кездесу күтіп тұр. Сыпайылық сіздің серігіңіз болсын. Шаян, мақсатқа жету үшін табандылық таныта біліңіз. Жұмыстың барлығы сіз ойлағандай жеңіл болмайды. Қаржылық мәселені ойға алмаңыз. Себебі ақша өзі-ақ сізге келеді. Тек сәл еңбек еткеніңіз үшін. Сәтсіздікке жол бермеңіз. Барлығы сіз ойлағандай болмақ. Арыстан, аптаның әр күні тек өзіңізге байланысты. Егер көптен бері басшылықпен қарым-қатынасты жақсартуды көздесеңіз, бұл апта сізге сәтті болмақ. Денсаулыққа мән бергеніңіз үшін. Жұмыстағы ауыртпашылықты тек уақытша деп қабылдаңыз. Сәттілік сіздің жағыңызда болмақ. Бикеш, шаңырақ көтермеген бикештер үшін бұл апта махаббаттық қарым-қатынаста тосын сыйға ие боласыз. Сондықтан кешкі мезгілге жоспар құрмаңыз. Романтикалық кешке шақырту алуыңыз мүмкін. Ал қаражат сіздің қалтаңызға өзі келіп түспек. Таразы, бүгін маңызды мәселелердің шешімін табуға тырысасыз. Сонымен қатар қоғамда орын алып жатқан жағдайларға мойын ұсынасыз. Өйткені сізде сәл жалқаулық бар, қаражат пен денсаулыққа келер болсақ, еш уайымдамасаңыз да болады. Саршаян, махаббатқа толы күн, сүйіктіңізбен шаңырақ құруды жоспарлап, туғандарыңызға тосын сый жасауыңыз да ғажап емес. Сіз үшін апта жақсы жаңалыққа толы болмақ. Қызмет барысында жетістікке жетіп, жақын жандарыңызды жақсы жаңалықтармен қуантасыз. Мерген, апта ішінде бір күнді жалғыз өзіңіз серуендеуге арнаңыз. Бұл айналаңыздағы жандардың жағымсыз энергиясынан қорғануға көмектеседі. Біраз серігіп қаласыз. Іштегі айтылмаған дүниелердің барлығын сыртқа шығарып, денсаулығыңызға көңіл бөліңіз. Тау ешкі, егер қызметте өрлеуді қаласаңыз, көп армандаңыз, көп еңбектеніңіз, алдыға мақсат қойыңыз. Мұның өзі аздық етуі мүмкін, тәуекелшіл болыңыз. Қандай істе болмасын, көбірек күш жұмсаған жөн. Су құйғыш, аптада аздаған келіспеушіліктер орын алады, өзіңізді ұстам етіп көрсетіңіз. Ашуға берілмей, ісіңізге тиянақты болыңыз. Сіздің әр ісіңіз алдағы күндеріңізге әсерін тигізбей қоймайды. Балықтар, бұл аптада жалқаулығыңыз басым болмақ. Жұлдыздар жұмысты ғана ойлауға кеңес береді. Ең бастысы, бүгін ешкімге уәде бермеңіз және сөз таластырмаңыз. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүй. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Біз сіздермен құрсаспаймыз. Келесі амандықта жүздескенше.